конструкциялық материалдар және термиялық өңдеу пәні. НТМ кафедрасының ассистенті Бекбаева Ләззат Ақылбайқызы. Номер 5-ші зертханалық жұмыс. Легірленген конструкциялық болаттар және оларды беріктендіру әдістері. Жұмыстың мақсаты. Конструкциялық болаттарды легірлеу принциптері, олардың қасиеттеріне әсерін және беріктену әдістерін зерттеу. Хроммен, кремниймен, никельмен легірленген болаттардың микроқұрылымдарын зерттеу. Жалпы легірленген деп белгілі бір механикалық, технологиялық немесе арнайы қасиеттер беру үшін легірлеуші элементтер енгізілген болаттарды айтады. Болаттағы негізгі легірлеуші элементтерге хром, никель, марганец, кремний, молибден, вольфрам, ванадий, титан, кобальт, алюминий, бор және тағы басқалар жатады және де кирилл әріптерімен белгіленеді. Маркалау кезінде, таңбалау кезінде. Болатқа бір немесе бірнеше элемент енгізіледі. Егер легірлеуші элемент таңбада 1-1.5%-дан артық болса, тиісті әріптен соң санмен көрсетіледі. Пайыздық орташа мәні. Таңба алдындағы сандар конструкциялық болаттарда көміртегі шамасының жүздік бөлігінің процентінің пайызын, яғни ал аспаптықтарда ондық бөлігінің пайызын көрсетеді. Қазіргі уақытта болат таңбаларының саны өте көп. Олардың құрылымдары мен қасиеттері де әр алуан, яғни әр түрлі болып келеді. Легірлеуші элементтерді енгізгенде бастапқы болаттың құрылымы мен қасиеттері қалай өзгеретінін білудің маңызы өте зор. Тиісті термиялық өңдеуден соң бұйымға қажет қасиеттер, жұмыста ұзақтық беретін болат таңбасын дұрыс таңдап үйрену қажет. Жалпы легірленген және көміртекті болаттарды көптеген параметрлері бойынша, соның ішінде пайдалануы бойынша да жіктеуге болады. Соңғы жағдайда оларды конструкциялық, аспаптық және ерекше қасиеттері бар болаттарға бөледі. Конструкциялық болаттар құрылыстық және машина жасайтын болып бөлінеді. Құрылыс конструкцияларында машина жасаушылықтар машина детальдарын бөлшектерін жасауға бағытталған. Бұл жұмыста машина жасау болаттары қарастырылады. Егер машина жасау болаттарына қандай да болмасын арнайы талаптар қойылмаса, бұйымның жұмысқа қабілеттілігі мынадай сипаттамалармен анықталады. Олар беріктігі, иілгіштігі, деформация мен бұзылуы, соққыға тұтқырлығы. Беріктік өлшемдері боп шартты ақыштық шегі және созғандағы беріктік шегі, сонымен қатар тағы басқалары жатады. Ақыштық шегі, ол кернеу, онда, яғни үлгінің салыстырмалы пластикалық деформациясы 0,2%-дан аспайды. Созғандағы беріктік шегі, уақытша қарсылық, бұл дегеніміз үлгінің созғандағы бұзылуына әкеп соғатын ең үлкен күшке сәйкес келетін кернеу. Соққыға тұтқырлық, ол деген материал беріктігінің өлшемі болып табылады және оның күш астында жұмыс істеу процесінде механикалық энергияны жұту қабілетімен анықталады, яғни материалдың кернеу шоғырланған жеріндегі микро жарықшақтардың өсуі салдарынан бүлінуге кедергісін сипаттайды. Егер материалда микро жарықшақ өспесе, оның жұмысқа қабілеті төмендемей, ұзақ өмір сүре алады. Металдың иілгіштігі төмен болғанда, жарықшақтың өсуі оның бұзылуына әкеп соғады. Сондықтан материалдың бүлінуін күш түскен сәттен бүлінген сәтке дейінгі уақыт кезеңі мен сипатталатын жарықшақтың пайда болу және өсу үрдісі ретінде қарау керек. Бұйымның жұмыс істейтін уақыт кезеңі материал өмірінің ұзақтығын сипаттайды.
машина бөлшектеріне үлкен күш әсер ететін болғандықтан оларды дайындау үшін жақсартылған болаттар қолдану қажет. Жақсартылған деп, яғни шынығу мен жоғары жұмсартудан өткен болаттар, босатудан өткен болаттар. Бұндай болат өңдеуде оның беріктігі мен тұтқырлығынан ең жақсы үйлесім табуын қамтамасыз ететін дәнді сорбит құрылымын алады. Ондай құрылым алу үшін болат тесіп өтетін терең шынықтырылған болуы керек. Егер бөлшекке үйуші және айналмалы күштісте, онда ол бөлшектің орталық бөлігіне әсер етпейді. Бұнда тұтқыр мартенситке шынықтырылмаған орталық бөлік талап етіледі. Бұндай күштерде бұйымның беткі жұмыс қабаттарын қазіргі уақытта белгілі әдістердің бірімен беріктендіреді. Конструкциялық беттік беріктелетін болаттар тобы. Яғни беттік қаттылығының жоғары болуына байланысты конструкциялық тозуға төзімділер ретінде пайдаланыла алады. Мысалы, бөлшек пен сырғанау мойын тірегінің бірлесіп жұмыс істегенінде дегендей. Тесіп өтетін терең шынықтырушылық бүкіл қимасы бірдей құрылымдар мен қасиеттер серпімділіктің жоғарғы деңгейлерін, тепе-теңдікті, ағымдылық пен төзімділік, жоғарғы релаксациялық бекемділік, рессорлы, пружиналы болаттарда болуы керек. Рессорлар мен пружиналардың оптималды қасиетін жұмсартылған трастит құрылымды қаттылығы 42-48 болат қамтамасыз етеді. Материалды таңдаған кезде көміртекті болаттың шынықтырылуы тереңдігі легірленген болатқа қарағанда төмен екендігін және қималары аз рессорлар мен пружиналар жасауға ғана жарамды екендігін ескеру қажет. Жалпы рессорлар мен пружиналардың төзімділік деңгейін 1,5-2 есе арттыруға, яғни ұзақ мерзімдігін гидроабразивті немесе бытыра ағындық наклеп өте қаттылану есебінен арттыруға болады. Конструкциялық жақсартылған көміртекті және легірленген болаттарда 0,3, яғни 0,13, 0,15% көміртегі болады. Бұл болаттарды көміртек құрамын арттыру болаттарда, яғни көміртек құрамын арттыру пайдасыз, өйткені олар морт сынғышты және машина жасауда пайдалануға жарамсыз болып қалады. Жақсартылған болаттардан бұрандалар, гайкалар, шпонкалар, шпингелдер, осьтер, муфталар, иірбіліктер, шатундар, тісті дөңгелектер, шестерналар және тағы басқа да бөлшектер жасалады. Егер бөлшектің пішіні салыстырмалы қарапайым болса, және оны суда шынықтыруға жол берілмесе, оның қималарының өлшемі 10-12 мм, ал қабылдайтын салмақтары салыстырмалы аз болса, яғни 600 мегапаскаль, оны таңбалары 30-35-45 көміртекті болаттардан дайындауға болады. Шынығудан және жоғары жұмсартудан болат дәнді сорбит құрылымын алады. Күрделі нысанды қималар өлшемі 10-12 мм-ден артық бұйымдардың беріктік қасиеттерін арттыру үшін легірленген болаттар пайдаланылады. Мына жерде көріп отырғаныңыздай болат маркалары көрсетілген және де олардың таңбалану түрлері әртүрлі екенін көріп отырмыз. Сонымен қатар температураға байланысты қай температурада, яғни шынықтыру, термиялық өңдеуге байланысты температураның өзгеруін көріп отырмыз. Шынықтыру және босату температуралары, механикалық қасиеттер, бұл жерде беріктік шегі, ұзару, ұғысу деген сияқты кернеу түрлері көрсетілген, қолданылуы, яғни қай жерде қолданамыз, соның барлығын осы кестеден көріп, өзімізге керек болса қосымша мәлімет ретінде ала аламыз, және де соған байланысты оның құрылымын жалпы
қандай термиялық өңдеу жүргіземіз, қандай құрылым ол термиялық өңдеуге дейін болды, одан кейін және де қай жерде қолданылады деген сияқты біраз ақпарат берілген. Келесі, бұл жерде ферриттің беріктігі мен соққыға тұтқырлығының ондағы легірлеуші элементтердің құрамына тәуелділігінің массалық үлес көрсетілген. Яғни бұл жерде бірінші А суретінде, яғни бізде беріктік ферриттің, ал келесі Б-да ол соққы тұтқырлығының. Жаңағы легірлеуші элементтердің құрамына байланысты қалай өзгеруі, яғни легірлеуші элемент қосқан кездегі беріктігінің артуы, немесе соққы тұтқырлығының төмендеуі, я болмаса белгілі бір тұрақты күйде қалуын біз осы суреттен айқын көріп тұрмыз. Кремний, никель, вольфрам, молибден, хром деген сияқты тағы да басқа осындай легірлеуші элементтерді көрсеткен екен. Сәйкес температура және де мегаджоуль бөлінген метр квадрат. Легірлеуші элементтердің салалы қосындысы негізінен 5%-дан аспайды. Бұл жағдайларда болатты хроммен, марганецпен, кремниймен легірлейді. Әрқайсының салмақтық үлесі 2%-дан аспау керек, сондай-ақ никель 5%-ке дейін, молибден 0,5%-ға дейін, вольфрам немесе титан 0,112%-ға дейін. Легірлеуші элементтер цементитте және ферритте ерітіледі. Хром, марганец, кремний және никель ферритті легірлеп, оның беріктігін арттырады және оның тұтқырлығын кемітпей қайта ұлғайтады. Сонымен қатар бұл элементтер әр қайсысы және бірлесіп енгізгілгенде суытылған аустениттің тұрақтылығын арттырады. Нәтижесінде шынықтырудың шегіне жеткенде жылдамдығы төмендейді, болатын шынықтырылу тереңдігі елеулі артады. Айтылғандар легірленген болаттарды қабырғаларының қалыңдықтары әртүрлі 10-12 мм-ден аз. Бұйымдар жасауға пайдалануға және оларды май сияқты жұмсақ ортада шынықтыруын өткізуге мүмкіндік береді. Болатты таңдағанда оның бағасын да ескеру керек. Легірлеуші элементтер неғұрлым көп болса, ол соғұрлым қымбат болады. Никель мен хром болаттың суыққа сынғыштық деңгейін сенімді төмендететін аз элементтердің бірі, және де молибденді, хром марганецті және хрома никельді болаттарға енгізгенде, ол жоғарғы жұмсарту температурасының оларды баяу суытқанда дамитын морт сынғышты болдырмайды. Суыққа сынғыштық шегі металл тұтқыр сыну жағдайынан морт сынғыштыққа өтетін температуралар интервалы. Суыққа сынғыштық шегінен жоғары температурада металл тұтқыр сынады, яғни бүлінуге пластикалық деформация әсер етеді, және төменде морт сыну температурасын алады. Бұйымды сенімді пайдалану тек суыққа сынғыштық шегінен жоғары температураларда ғана мүмкін. Бұйымды пайдалану температурасы мен суыққа сынғыштық интервалының орташа температурасы арасындағы айырмашылық неғұрлым көп болса, бұйымның жұмысы соғұрлым сенімді болады. Бөлшектерді пайдалану ұзақтығын арттыру бірінші кезекте бұйымдардың жоғарғы қабаттарын беріктендірумен байланысты. Мысалы, себебі металл бұйымдарының бұзылуы негізінен жоғарғы беттерінен басталады және шартты түрде біз беріктендіру әдістерін осы үш топқа бөлуді жөн көреміз. Бірінші, яғни беткі қабатқа қажет қасиеттері бар басқа материалдарды жағу. Екінші кезекте беткі қабаттар құрылымын өзгерту. Үшіншісі, беткі қабаттың химиялық құрамын диффузиялық жолмен өзгерту болып табылады. Алдарыңызда жақсартылған конструкциялық болаттардың майда шыңдалғаннан және жоғары жұмсартылғаннан кейінгі қасиеттерін көрсетіліп отыр. Бұл жерде болаттың таңбалануы, өздеріңіз көріп отырсыздар.
Және де кернеу шынықтыру межелі диаметрі деген сияқты, және де температура, қанша мегаджоуль бөлінген метр квадрат болатынын, сон барлығын осы кестеден көресіздер. Бұйымның бетіне басқа металдар қабатын химиялық немесе гальваникалық әдістермен пісірумен, қаптамамен, дәнекерлеумен, металдаумен, немесе металл емес материалдар, сырлау, эмальдау, гуммерлеу және басқа әдістермен детальды сыртқы орталық әсерінен қорғап, немесе беріктендіріп қана қоймайды, сонымен қатар көптеген жағдайларда олардың тозған беттерін қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Болат бұйымдарының беткі қабаттарын суық пластикалық деформациялаумен, беттік шынықтырумен, лазерлік өңдеумен және басқа да бірнеше әдістермен беріктендіруге болады. Практикада ең көп тарағандары жоғары тоқ күшімен индукциялық қыздыру арқылы беттік шындау және газ жалынды түрі. Ағымдағы тоқ күшімен беттік шындау әдісінің мәні мынада. Ағымды тоқ күшінің өткізгіш индукторы бойынша өткізіліп пайда болған ауыспалы электромагнитті майданына металл бөлшек өткізгіш орналастырылады. Бөлшектің беткі қабатында екінші реттік құйын тәрізді тоқтар индукцияланады. Солардан бөлшектің беткі қабаты қыздырылады. Қыздырудан кейін 150-200 градус төменгі жұмсарту орындалады. Қыздыруға және төменгі жұмсартуға иінді біліктер, бөлу валиктері, шестерналар және машинаның көміртекті және легірленген құрамында 0.14-0.16% көміртегісі бар. Болаттар, яғни 40-45, 50-36-45 деген сияқты тағы басқа маркаланған болаттар, болаттан жасалған бөлшектер жатады. Шынықтырылған қабаттан алынатын жұмсартудан кейінгі ұсақ инелі мартенсит оның жоғарғы қаттылығын 55-62 ашырцы және тозуға төзімділігін арттырады. Ірі детальдар үшін біліктер, прокаттау біліктері оның ішінде газ жалынды қыздырып, бетін шынықтыру үнемді болып табылады. Қиын пішінді бөлшектер беттеріне деформацияның, яғни кескіште штамптау құралдарының элементтері, клапандар қақпақтары, поршень сақиналары, иінді біліктердің гальтельдері, цилиндрлер, вкладыштары және тағы басқалары ең аз мөлшерін қамтамасыз ететін беттік беріктендіру ең тиімді болып табылады. Бөлшектерде беттік беріктендіруді химия термиялық өңдеумен, яғни оларды химиялық құрамында өзгерістер, беткі қабат металының құрылымы мен қасиеттерінде де өзгерістер туғызатын химиялық белсенді ортада қыздыру жолымен жүзеге асыруға болады. Қолданылған химия термиялық өңдеу түріне байланысты металдың беріктігін, тозуға, қышқылға төзімділігін арттыруға және басқа да қасиеттерін жақсартуға болады. Химия термиялық өңдеу негізгі артықшылығы болаттың қасиеттерін түбірімен өзгерту мүмкіндігі. Жоғары температураларда тиісті элементтермен немесе элементтер жинағы мен болаттың диффузиондық қанығуы жүреді. Жалпы экспериментальды бөліміне келетін болсақ, бұл жерде конструкциялық легірленген болаттар таңбаларын және оларды беріктендіру әдістерін зерттеу. Біз таңбалану қысқаша жаңа айтып кеттік. Легірлеуші элементтерді деген сияқты. Және болаттар микроқұрылымдарын суреттерін салу және құрылымдық құрастырушыларын көрсету. Бұл негізінде белгілі бір бірнеше атластардың көмегімен де жүзеге асырылады. Және де қосымша әдебиетпен де қарастырылып, сонымен қатар
микроскоп көмегімен болаттың құрылымын көріп, зерттейміз және суретін саламыз. Ал студенттерге қосымша тағы да бақылау сұрақтары қойылады. Сол бақылау сұрақтарға, қосымша сұрақтарға олар дайын болуға тиісті. Осы және де лекцияның материалдары бойынша, осында айтылған деректер бойынша. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Осымен 5-ші зертханалық жұмысқа қысқаша сөз айтылды, және де қысқаша қорытынды жасалынды. Назарларыңызға рахмет.